Осыдан 7 жыл бұрын Алматыда электр қуаты тапшы болатын. Жарықтың жиі сөнуінен тұрғындар әбігерге түсетін. Қуаты 500 мегавольт ампер болатын 12 қосалқы станцияның қауқары бүкіл қаланы қамтуға жетпейтін. Қазіргі таңда шаһарда 29 қосалқы станция жұмыс істейді. Соңғысы Есентай деп аталады. Бостандық ауданында орналасқан нысанға қаланың ең ірі мәдениет, спорт, әкімшілік ғимараттары қосылған. Жыл соңына дейін осындай тағы бір нысан қолданысқа беріледі деп күтілуде. Қазір толықтай қамтамасыз етіп. Бағасы 2 миллиард 600 миллион. Бір жылдың ішінде жақсы игерілді. Жоғары сапаменен шетелдік оборудованиемен қамтамасыз етілген. Жаңа қосалқы станцияны салуға отандық құрылыс материалдары пайдаланылған. Кентау трансформаторлық зауытында жасалған құрылғы өрт пен жарылысқа төтеп беретін заманауи серджи жүйесімен жабдықталған. Жоба 2010-2014 жылдарға арналған Қазақстанның индустрияландыру картасы шеңберінде ел бюджеті есебінен жүзеге асты. Период 2007 года. Өңірде тұрғандар санының арта түсуіне байланысты электр қуатын тұтынуға деген қажеттілік жылдан жылға артып келеді. Жалпы 2007-2013 жылдар аралығында қалалық әкімшіліктің көмегімен 29 қосалқы станция салынды. Жалпы қуаттың өсімі 3000 мегаваттан асты. Тілге тиек етерлігі, қаламыздың тұрғын үй аймағында электр өрісін азайту мақсатында қуаты 110 киловатт әуе жолы бағаналарын орнату және ұзындығы 3 шақырым бақылау жүйесі мен кабель желісін жүргізу іске асырылды. Бұл оңтүстік Астанада қолайсыз ауа райы және техникалық себептерге байланысты жарық өшкен жағдайда арнайы дабыл жүйелер арқылы басқа станциядан көмек қолы созылады деген сөз. Бұл әсіресе жуырда ғана шаһар аумағына қосылған 27 елді мекен мен 100 мыңнан астам тұрғынға аса тиімді болады. Айжан Шымшидин, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.